Сәулетті үйден пәтер аламыз деп сан соғып қалды. Атырауда элиталық тұрғын үй кешенінен баспана алған тұрғындар наразылық білдірді. Олар Modern Строй құрылыс компаниясы уәдесін орындамады дейді. Яғни мердігер пәтерлерді пайдалануға бергенімен ауланы абаттандыру жұмысын жүргізбеген. Тіпті бұл жобаға бюджеттен 60 миллион теңгеден астам ақша бөлініпті. Бірақ сол қаражаттың өзін құрылыс компаниясы басқа мақсатқа жұмсап жіберген. Соның салдарынан сәулетті үйдің ауласы алқам-салқам болып жатыр. Осыған наразы тұрғындар мердігер мен қала сәулетіне жауапты шенеуніктерді сотқа бермекші. Атырауда бағасы қымбат элиталық үйден пәтер алғандар сан соғып қалды. Құрылыс компаниясы алғашында оларға заманауи үлгідегі үйді уәдеткен. Көз тартар жобасында көрсетіп қызықтырыпты. Осыдан кейін жүздеген атыраулық ақысы аспандап тұрса да сәулетті жобаға сеніп пәтер сатып алған. Алайда 2021 жылы пайдалануға берілсе де нысанның сыртқы шағын архитектуралық нысандары сол күйі аяқсыз қалған. Наразы тұрғындардың сөзінше аулаға шлагбаум қойылып бірнеше балалар алаң футбол алаңы мен жасыл желек отырғызылу керек болған. Бірақ соның қазір біреуі де жоқ. Үй сатып алған кезде бізге бірталай презентация, бізді бірталай осындай әдемі болады, осындай условиялар болады деп берілді. Енді 21 жылы үй сатып алғаннан кейін біз осындай мына үйдің жағдайына келіп отырып, енді біз бастапқыда өзіміздің застройщигімізге де хабарластық, Адил строительствоға да хабарластық, УГАСКге де бірнеше арыз жаздық. Адил строительство дейтін біздің мына объектіде малый архитектурный формы дейтін нәрселерді орындау керек еді. Ол малый архитектурный формаларға қателеспесем 68 миллиондай қаражат бөлінді үкіметтен. Сіздерге мына жердің бәрі 682 ағаш отырғызылады деп айтты делін, да? Қазір көріп тұрсыздар қандай жағдайда екенін, бәрі қурап не істеп жатыр. Содан кейін мына жерде футбольный поле болады деді бір жағынан. Қазір ешқандай футбольный поле жоқ. Детская площадканың түрі мынау, уже бір жылдан асты. Мына жердің бәрі аңғал-саңғал. Мына жер жабылу керек. Ну, шлагбаум болу керек, как у всех нормальных ЖК, шлагбаум жабылу керек. Жарнамадағы сәулетті үйге алданып, сан соғып қалдық деп ашынады жиналғандар. Сапасыз салынған балалар алаңының да алқам-салқамы шығып қирап жатқанын айтады. Сондықтан ашынған тұрғындар Modern Строй компаниясының кеңсесіне де бар. Бірақ компания өкілдері есігін жауып, телефондарын көтермей қойды. Ал құрылыс сәулетіне жауаптылар бұл нысанды тексерген екен. Сол кезде Modern Строй компаниясы сыртқы архитектуралық жобаларының қаржысын құбырды жөндеуге жұмсап жібергенін айтқан. Енді қаражат тапшылығынан ауланы абаттандыруға мүмкіндігіміз жоқ депті. Біздің басқарма тарапынан застройщикке бағанағыдай құрылыс бөлімінде әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Басқарма тарапынан шаралар қолданылды және нұсқама берілді. Бағанағыдай соған дейін де айтып отыр, мафтың бағанағы жұмыстарының орнына басқа жұмыстар жасалды деп. Енді келісім шарттың талабы орындалмауы бойынша сот арқылы мәжбүрлеп орындату құқықтары бар. Тұрғындар енді заңгер жалдап Modern Строй компаниясын сотқа беріп жатыр. Оған қоса алаң архитектурасына жауапты қалалық әкімдіктегілер де жауапкершілікке тартылсын дейді. Жанат Молдашева, Манаш Рипов, КТК, Атыраудан.